төтеншіліктер ескертеді. Шымкент қаласының аумағындағы су қоймаларында мұз жамылғының қалыптасу байқалады. Алайда мұз беті жұқа болуына байланысты оған шығу адам өміріне қауіпті. Осыған орай Бадам және Тоғыз су қоймаларында профилактикалық рейд ұйымдастырылды. Сала мамандары түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, сақтық ережелерін қатаң ескертуді сұрайды. Шымкент қаласының аумағында 4 су қоймасы мен 30-дан астам каналы тағы бар. Мұнда ауа райының суытуы мен мұз қатуы байқалуда. Қаланың су объектілерінде қайғылы жағдайлардың алдын алу мақсатында профилактикалық рейдтің маңыздылығы орасан зор. Төзінші жағдайлар департаментінің қызметкерлері аудан әкімдіктерімен бірлесіп, қаланың барлық су айдындарында абайлаңыз, жұқа мұз және мұзға шығуға тыйым салынады. Алдын алу және тыйым салу белгілерін орнатуда қалалық білім басқармасымен бірлесіп, онлайн режимде түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Суының бетіне мұз қата бастағанда су бетіне шығу өте қауіпті болып есептеледі. Алайда жыл сайын көптеген адамдар сақтық шараларын сақтамай жұқа мұзға шығады. Осылайша өздерінің өмірлеріне өмірлеріне қауіп төндіреді. Құтқарушылар балық аулау кезінде қысқы балық аулау үшін сақтық шараларын сақтау үшін және де өзімен бірге балық аулауға шыққан кезде 15 метр арқан алған дұрыс деп кеңес береміз. Себебі шыға мұзға құлап қалған жағдайда құтқару үшін бізге оңай болатындығын мәлімдейміз. Жүргізілген жұмыстардың нәтижесінде Шымкент қаласында 2019 жылы қыс мезгілінде жазатай оқиғалар тіркелмеген. Ауа райының суытуына байланысты 2020 жылы да қысқы балық аулау кезінде зардап шеккендер мен қайтыс болғандар тіркелмеді. Жалпы республика бойынша суға батып қайтыс болған 20 адам бар. Оның ішінде 5-еуі бала. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Олжас Байтуов, жаңалықтар.